Ассаламу алейкум, құрметті менің сүйікті көрермендерім және аса құрметті сүйікті жазушыларым. Біліп жүремін, жазыңыздаршы, осылай вы подписаны деп тұру керек сіздерді қазір бейтіп тұратын. Подписаться деп тұрады осы видеоның астында. Сіз подписаться деген кнопканы бассаңыз, сіз біліп жүремінге жазыласыздар. Және де менің басқа да видеоларымды қарап шығыңыздаршы, бауырлар. Өтініш сіздер әрине барлық видеоларды емес, сізге қызықты видеоларды қарап шықсаңыздар, алғысым өте шексіз болады. Мысалы, сізге телефон, Android, Wi-Fi точка доступа қызық болуы мүмкін, немесе компьютерлер туралы қызық болуы мүмкін. Телеграмда болады, ешкім звандамағанын қалайсын, ол үшін үш нүктеге басамыз. Міне мына жерге кешіріңіздер. Жан, итер жері сіз басып та керек емес, былай бейіп жіберсеңіз болады. Настройка кіреміз. Конфиденциальность деген кіреміз. Звонки дегенге басамыз ба? Звонки. Тек қана өз контактыңызды телефон. Менде кафе тұр. Маған кез келген адам телефон шала алады. Мен жақтырмаймын. Тіпті май контакты дегенді де жақтырмаймын. Маған никто деймін. Сіз өздеріңіз білесіздер. Бірақ всегда разрешать. Бір адамға арнайы адамға разрешать ете аламын. Сөйтіп кете береді. Енді бір адам таңдаймын. Баяғыша бір Абай мысал ретінде. Админасет, болды, екі адам маған звондай алады. Болды. Сіз енді өзіңіз білесіздер. Контактсізді кім жазып алды, солар адам звондай алады. Болды. Осы жерге галочка жоғары жағына басамыз мен. Болды. Достар, егер сіз Telegram туралы білгіңіз келсе, плейлист деген бар міне плейлист. Сол жерде Telegram видео сабақтар деген бар міне. Үстіне басамыз. Әзірше 4 сабақ, бірақ бұл қазір көп болады. Оннан 5-6-аудан асат себебі әзірше видео дайындалып жатыр, видео өнделіп жатыр, көбейе береді. Әрине өзіңізге керектілерін қарайсыздар, барлығын қарау міндетті емес.